Назарларыңызда жаңалықтар. Ассаламу алейкум, студияда Жамбыл Зейнолла. Өткен қыс мезгілі қызылордалықтар үшін жайлы болды. Аяз қыспағаннан кейін қазандықтарға отын аз жұмсалған. Сондықтан облыс тұтынушыларына жылу үшін 53 миллион теңгеден астам сомаға қайта есептеу жүргізіледі. Табиғи монополияларды реттеу департаменті мамандарының айтуынша, жылу орталықтары минус 1 мен 9 аралығында суық ауа райын бағамда бот жақса, далада керісінше термометр көрсеткіші 1 мен 8 градус жылылықты көрсетіп тұрған. Осыған сәйкес 19-20 жылдар аралығындағы жылыту кезеңі үшін сыртқа ауаның нақты температурасын есептеу нәтижесімен жылу есептегіш аспаптар орнатпаған тұрғындардың төлемақысы қайтарылады. Бұл қалалық, аудандық және темір жол нысандарын жылумен жабдықтаушы коммуналдық мекемелердің бәріне қатысты ұйғарым. Мысалы, Қызылорда жылу электр орталығы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны бойынша тұрғын үйлерге әр шаршы метрге 38 теңге 72 тиын, ал тозығы жеткен үйлерге әр шаршы метрге 28 теңге 56 тиын қайтарылатын болады. Қайтару келесі жылу маусымында жылуға төлем ақы кезінде қайта есептеу жүргізіледі. Өңірлерде карантин режимін бұзу дерек азаймай тұр. Алматы облысында бір айдың ішінде 900-ге тарта заң бұзушылық анықталса, Шымкентте халық көп баратын қоғамдық тамақтану орындары, дүкендер мен моншалар әлі де санитарлық эпидемиологиялық талаптарға қырын қарайды. Ал Павлодарда автобустарға рейд жүргізілді. Ардақ Айбарұлы айтсын. Алматы облысында өткен бір айдың ішінде карантин талаптарының сақталуына байланысты 4,5 мыңнан астам тексеру жүргізіліп, 879 заң бұзушылық анықталды. Оның басым бөлігі қоғамдық орындарда бетперде тақпай жүру, арақашықтықты сақтамау, дезинфекциялық сұйықтықты пайдаланбау сияқты кемшіліктер. Сондай-ақ осы аптада Алакөл мен Қапшағай су қоймасындағы демалыс орындарын тексеру жұмыстары басталды. Бір күннің ішінде айдында Алакөлдің жағасындағы 100-ге жуық нысан тексеріліп, бекітілген талапты орындамаудың 69 дерегі анықталды. Әзірге мониторингтік топ өкілдері ескерту жасаумен шектелуде. Облыс бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырған адамдардың саны 470-ке жетсе, соның 13-і соңғы тәулікте тіркелген. Мониторинг топтар 11 мамырдан бастап алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Адамдардың көпшілік жиналатын жерде, сауда орындарында тәртіптер сақталмайды. Бірқатар аудандарда кеше күні көп кемшіліктер анықталды. Сол кемшіліктер қолға алынса деп ойлаймыз. Шымкентте халық көп баратын қоғамдық тамақтану орындары, дүкендер мен моншалар әлі де санитарлық эпидемиологиялық талаптарға қырын қарауда. Бұл туралы қаладағы Қаратау аудандық тауарлардың қауіпсіздігі мен көрсетілетін қызметтердің сапасын бақылау басқармасы мамандары мәлімдеді. Мониторингтік топ мүшелері дәмханадағы қызмет көрсетуші әкімшілер арнайы киімде болмағандықтан қожайындарына ескерту жасады. Ал Нұрсәт мөлтек ауданындағы маркеттің біріне келушілер бетпердесіз дүкен ішін аралап жүргенінде көзіміз шалды. Антисептик қойылмауы, арнайы зарарсыздандыру кілемшесінің төселмеуі жағдайлары да болды. Тіпті мұнда нан өнімдерінің өзі ашық-шашық саудалануда. Бұл сауда орнының әкімшісімен түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, ескерту жасалды. Ал кейбір нысандарда адамдардың ыстығын өлшейтін құралдар жоқ. Әрине, кемшіліктер жоқ емес, кемшіліктер бар. Әлде де түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Осы 20-шы қаулыға сәйкес санитар талаптар барлығы орындау керек. Сол кемшіліктер қайталанатын болса, 462-нің 3-ші тармағымен әкімшілік хаттама толтырылып, сотқа өткізіледі. Ең жиі кездесетін кемшіліктер әрине бетперде, бір рет қолғап, ол жаңа айтып естіңіздер ғой, күн ыстық, құлағымыз қиып кетіп жатыр деп жатыр. Бірақ оған қарамай біз мынау санитарлық талаптарды орындауымыз керек. Ал Павлодарда енді санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтамағандар әкімшілік жауапқа тартылып, айыппұл төлейтін болады. Бұған дейін арнайы мониторингтік топ тек ескерту жасаумен шектеліп келген еді. Олай етпеске амал жоқ. Өңірде коронавирусқа шалдығу көрсеткіші бәсеңдемей тұр. Бүгін өндіріс ошақтарына қатынайтын бағыттарға арнайы рейд жүргізілді. Өрескел ереже бұзушылық алғашқы 2 автобустан табылды. Жолаушылар бір-біріне жақын отыр. Карантин талабына сай 1 метрлік арақашықтық сақталмаған. Данных условиях, когда заболеваемость... Коронавирус инфекциясына шалдығу деңгейі жоғары болып тұрған қазіргі сәтте сақтық шараларын күшейтуге мүдделіміз. Автобус жүргізушілері белгіленген талаптарды орындауы тиіс. Арақашықтықты сақтау мен маскалық режим әлі де өзекті. Одан кейін автобустар толы болмауы керек. Бір метрлік дистанцияны сақтау міндеттеледі. Енді жолаушылар тасымалымен айналысатын кәсіпорын айыппұл төлейді.
оның көлемі шағын бизнес субъектілер үшін 500, ірі кәсіпорындарға 1600 айлық есептік көрсеткіш көлемінде есептеледі. Ардақ Айбарұлы, Нұрбек Байбосын, Қарлығаш Қасиетова, Хабар 24. Осыдан бір жыл бұрын елімізде президентті ұлықтау рәсімі өткен еді. Мемлекет басшысы болып сайланған Қасым-Жомарт Тоқаев өзіне бірнеше міндеттеме жүктеп, халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асырамын деді. Сөйтіп ұлттық қоғамдық сенім кеңесін құрды. Кеңестің ықпал етуімен елімізде бірнеше маңызды заң қабылданды, соның бірі митинг туралы заң жобасы. Ел президенті өткен бір жылда 100-ге жуық заңға қол қойған, арасында лотерея қызметі туралы жаңа құжат та бар. Киік біткенге қырғайдай тетіндер қаптаған еді. Былтыр 47 браконьер қолға түскен. Аңдарға аяушылық танытпағандар абақтыға жабылды, дүние мүлкі түгел тәркіленді. Содан болса керек қару асынатындардың қатары сиреген. Арқада ақ бөкендер құралайын өргізіп, өріс таңдап жүр. Киіктердің төлдеу уақыты. Қазіргі таңда киіктер төлдеп жатыр. Осы Ақмола облысында мынау Тайкеткен деген жерде сол жылда осы жерге келіп киіктер төлдейді бізде. Осы таңда қазір біз осы қызметті атқарып жатырмыз. Осы киіктердің төлдеуін тыныштығын сақтап, жақсы төлдеу үшін ешкім мазаламасын деп, браконьерлер кірмесін деп, соның жан-жағынан қарауылдап, тұрауылдап қызмет атқарып жатырмыз. Биыл көп пе төлдеп жатқан? Биылғы жылы аха 3 есе көп келді осы емні осы территорияға. Көбісі егіз қозыдан төлдеп жатыр. Сол бұл енді жақсылықтың нышаны деп өзім ойлаймын. Браконьерлерге жаза қатайған соң аңдарға оқ ататындардың қатары сирейді деп сенеміз. Балаларға қол жүгіртетіндер де саптайлатын шығар. Енді педофилдер кемі 20 жылға сотталады, тіпті өмір бойы бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бала зорлау дерегін біле тұра, соны жасырып қалғандар да 6 жылға темір торға тоғытылмақ. Митингке шыққандарды жаппай матап тастайтын, енді бұқараның өз пікірін ашық білдіруіне болады. Бейбіт шеру ұйымдастыру үшін әкімдіктен рұқсат сұрап керек емес. Оның пайдасын біз бәрі көреміз. Шерулер болады, саяси жағдайдағыдай емес. Одан экономика лагеріне өтті, басқа салалардың бәрінде неде профессорлар шыға алады. Бәрдерді қорықпай шықса, орнын білсе, оны пайдалы деп айтуға болады. Президент сайлау туралы заңға да қол қойды. Енді саяси партиялардың қатарынан жастар мен әйелдерді жиі көреміз. Оларға 30%-тік квота берілді. Жасы 29-дан аспаған маманның парламент мінберінен сөз сөйлейтін кезі алыс емес. Мен мемлекеттік органдардан жұмысты жедел атқарып, нақты нәтижеге қол жеткізуді талап етемін. Реформаны тек реформа үшін жүргізуге жол берілмейді. Әрбір министрге және әкімде нәтижелі жұмыстың негізгі көрсеткіштерінің тізімі болуы тиіс. Қолданыстағы заңдар президент тапсырмасына сай жыл сайын жетілдіріліп келеді. Қазір күн тәртібіндегі әлеуметтік, сондай құқықтық салаларға қатысты заңдарға толықтырулар мен өзгерістер енгізу мәселесі қарастырылып жатыр. Дастан Сейілханұлы, Болат Абдуллин, Хабар 24. Жалғастырайық. Turkish Airlines пен оған еншілес Anadolu Jet әуе компаниялары халықаралық рейстерді қайта ашты. Әзірге ұшақтар Германия, Ұлыбритания және Нидерланд елдеріне ғана ұшып жатыр. Бұған қоса әуе компаниялар тек Еуроодақ елдерінің азаматтары мен одақ аумағында тұруға ықтияры хаты бар жолаушыларды ғана тасымалдауда. Ал Lufthansa әуе компаниясының 26 мың қызметкері жұмыссыз қалуы мүмкін. Оның арасында тек Германияның өзінде 600 ұшқыш пен 2600 борт серік бар. Еуропаның ең ірі әуе тасымалдаушы компаниясы коронавирус пандемиясының туындаған тағдарысты еңсере алмай келеді. Қызметкерлерін қысқартатыны туралы жаңалықтың салдарынан бейсенбі күні биржада өткен саудада Lufthansa акцияларының бағасы 13%-ке төмендеді. Биылғы жылдың 1-ші 90-ында компания миллиардтаған евро шығынға ұшырағанын жариялады. Енді әуе флоты кем дегенде 100 ұшаққа қысқартылатыны туралы мәлімет бар. 25 мамырда концерн басшылығы үнемдеу бағдарламасын талқылауы тиіс. Ал осы кезде ұшқыштар мәселені шешудің өз жолын ұсынды. Пандемия кезінде олар өз еркімен жалақысының 45%-нан бас тартып, 350 миллион евроны үнемдемек. Осылайша қызметкерлердің қысқартылуына жол бергісі келмейді.
Компания басшылығы нақты қанша қызметкерін қысқартатын есепте алмай отыр. Алдымен 10 мың, кейін 22 мың деп жариялаған. Бұл үлкен мәселе. Шешімі әлі табылған жоқ. Жағдай қиын. Қызметкерлердің жалақысына зайтсақ, олар компанияда қалатынына сенімді болуымыз керек. Лондонда нәсілшілдікке қатысы бар. Тарихи тұлғалардың құрметіне қойылған ескерткіштер мен көшелердің атаулары жіті тексеруден өтеді. Қала мэрі Садик Хан осы мақсаттарына комиссия құрды. Викториялық дәуірде өмір сүрген әрбір екінші қайраткердің отаршылдық саясатқа қатысы барын ескерсек, Ұлыбритания астанасының және басқа да қалаларының тарихи келбеті біраз өзгеріске ұшырайтын сияқты. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. 18-ші ғасырда құл саудасымен айналысқан әйгілі көпес Роберт Миллиганның ескерткіші орнынан алынып жатыр. Лондон мэрі Садик Хан бұл бастама жалғасын табады дейді. Қаладағы осы тектес 60 монумент сүріліп, кейбір көшелердің атаулары өзгеруі мүмкін. Өзіңізді қара нәсілділердің орнына қойып көріңізші. Ата бабасын құл еткен көпестердің мүсіні жанынан әрі бері өту оларға оңай емес. Әлемнің ең көп ұлтты қаласында құл иеленушілерді аса көрнекті қайраткер ретінде дәріптеу дұрыс емес. Әлбетте мұндай өзгерістерге мұрындық болған қаралардың өмірі маңызды қозғалысының белсенділері. Түрлі ұлттан құралған миллениалдар мен жасөспірімдер үкіметтен нәсілшілдік пен теріс түсініктерді тоқтатуды талап етуде. Қара нәсілділердің өмірі маңызды. Құл еленушілердің ескерткіштерін түсіру кампаниясын қолдаймын. Кейде символизм әрекеттері өте маңызды болады. BBC телеарнасының танымал Little Britain бағдарламасы енді эфирден мүлдем көрсетілмейді. Ол қара нәсілділерді сайқымазақ етіп келгені үшін қатаң сын астында қалып жүрген. Ескерткіштер тақырыбы жергілікті ғалымдар арасында да қызу талқыланып жатыр. Көшенің атын ауыстырып, ескерткіштерді құлату тарихты қайта жазумен бірдей. Мен құл иеленушілердің қара нәсілдерге жасаған қорлығы туралы жазылған тақтайшалар қоюды ұсынар едім. Британиялықтардың құл саудасы арқылы бай мемлекетке айналғаны белгілі. Көпестер қара нәсілділерді Африкадан өздерінің отар мемлекеттеріне, Еуропаға және Америкаға сату үшін жеткізіп отырған. Тарихтың топономикада жиі көрініс табуы да сондықтан. Ал соңғы оқиғалардан кейін өзге де ұмытылған тұлғалар мен қауымдастық өкілдерінің құрметіне жаңа ескерткіштер мен көше аттары пайда болары анық. Ғалымжан Қарманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Естелік жол атты жоба Ұлы Отан соғысына қатысқан миллиондаған жауынгердің дерегін жинады. Мәскеу облысындағы патриот саябағында жаңа ауқымды мұражай кешені салынды. Ресми ашылуына дейін оған шетелдік елшілер мен дипломаттар барып қайтты. Музей Ресей қарулы күштері бас ғибадатханасының аумағында орналасқан. Естелік жолы галереясының ұзындығы 1418 қадам, тап осынша күнге Ұлы Отан соғысы жалғасқан еді. Интерактивті галереяда 33 миллион сарбаздың дерегі орналған, бұл қор үнемі толықтырылып тұрады. Сұрапыл соғысқа қатысқан туыстарының естелігін сақтағысы келген әр адам жоба сайтына мәлімет енгізе алады. Соңғы мәліметтерге сәйкес Ұлы Отан соғысына Қазақстанның 1 миллион 196 азаматы қатысқан. Олардың 602 мыңы майданда қаза тапты. Мен қарап бірнеше фамилияны тердім. Қазақстандық жауынгерлер көп. Бұл бұрынғы кеңес одағы, ал қазір Ресей әскерінің орталық мұрағатынан алынған деректер болғандықтан олардың ұрпақтары білмеуі де мүмкін деп ойлаймын. Естелік жолы барлық елге ортақ жоба. Жаз айларында шетел асатын әрбір қазақстандық кем дегенде 500-ден бастап 1000 ақш долларына дейін жұмсайды. Ал еңбек демалысын Каспий жағасында өткізгісі келген жан қанша теңгеге шығындануы керек? Отбасылық демалыстың осы түрі жанұя бюджетіне қалай әсер етеді? Ақтаудағы қонақ үйлер бірі үлкен аквапарк мен енді бірі теңіз суы құйылған терең бассейнімен ерекшеленеді. Туристерге арналған орындарда бір тәулікке түнеу қаншаға шығарын әріптесім Талғат Исламұлы айтып берсін. Ақтауда 4 аквапарк бар. Соның біреуі қолданыста, қалған үшеуінің құрылысы жүріп жатыр. Бірі қазір біз тұрған 15-ші шағын аудандағы қонақ үйдің аумағында орналасқан. Оның құрылыс жұмыстары 90%-ке аяқталып тұр. Мамандардың айтуынша, бұл біздің еліміздегі ең биік аквапарк болмақ. Мәселен, мына сар кабинаға кіретін болсаңыз, автоматты құрылғы еденді алады. Бұдан кейін сіз 21 метр биіктіктен жерге сырғанап түсесіз. Қаладағы аквапарк 3 гектар жерді алып жатыр. Оның аумағында серуендеп сырғанау құны аттракциондардың көлеміне қарай 3-7 мың теңге тұрады. Ал қонақ үйде стандартты бөлмеде бір түнге қалған жан 42 мың теңге төлейді. Бұл сомаға таңғы ас, туристік кеш
кешен аумағында атпен серуендеу және жағажайда қол шатыры бар ағаш тапшанда демалуда кіреді. Жалпы бұл қонақ үйде 69 бөлме бар. Максимальные цены на наши пакеты. Ең жоғары баға пакеті 3 орындық бөлмен таңдаған адамға ұсынылады. Бір тәулікке кісі басына 110 мың теңгеден сұралады. Жалпы таңдауыңызға қарай 20 түрлі баға пакетін ұсынамыз. Мұнда күніне 3 мезгіл тамақтанудан бастап, туристердің басқа да тілектері ескеріледі. Қонақ үйге тиесілі жағажайда қала тұрғындары да демала алады. Қажетінше сүлгі, қолшаты және тапшанмен қамтамасыз етеміз. Бұл ретте ақы төлеу қажет. Номер с террасой дает нам такой шикарный вид на море. Ал мынау таяуда бой көтерген жаңа қонақ үй кешенінің делюкс санаттағы номері. Әдетте мұндай номерлер 2+2, яғни 2 ересек және 2 балаға арналады. Қажет болса, оған іргелес 2 адамдық номерді қоса алуға болады. Барлық жағдай жасалған туристік нысан шілде айында қолданысқа беріледі. Ақтаудан 15 шақырым қашықтықта Каспий жағалауында жаңа қонақ үй кешенінің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Оның аумағында 500 бөлмелік қонақ үй, 15 вилла және 4 бассейн бар. Айтпақшы, бұл хауыздардың бірі Орталық Азия елдері бойынша ең үлкен саналады. Ол 7000 шаршы метр жерді алып жатыр. Мұнда теңіздің суы құйылады және ол жылытылады. 15 гектар жерге салынған Rixis Water World Ақтау аумағында зәулім аквапарк, соңғы үлгідегі футбол және баскетбол алаңдары мен теннис корттары бар. Күні бойы түрлі аттракционда асыр салып, катамаран қайықпен ашық теңізде серуендеуге болады. Әзірше бұл мүмкіндікті тек қонақ үйге аялдаушылар ғана пайдаланады. Кейін қала тұрғындар мен қонақтарына қолжетімді болады деп айтылды. У нас в отеле номерной фонд состоит из 500 номеров. Мұндағы 500 бөлменің 462-сі делюкс санатта, ал делюкс сьют санаттағы номерлер саны 22. Бұдан басқа бір президенттік номер бар. Бір мезетте 1000-нан астам туристі қабылдай аламыз. Қонақ үй аумағында швед үстелінен бөлек фудкорттар, теңіз өнімдері және етте жасалатын тағам түрлері ұсынылатын 2 мейрамхана болады. Енді бағасына келсек, жолдамалар алдымен туристік оператор одан әрі агенттіктер арқылы әлем елдеріне сатылады. Оған әуе билеті, трансфер және сақтандыру құжаты кіреді. Қонақ үй кешенінің бағаларын менеджер айтпаса да ғаламторды ақтарып, келесіде хабарламаны тауып алдық. Мұнда 5 жұлдызды кешенде 7 түн түнеу құны 536-545 мың теңге деп көрсетілген. Әрине, таңдауда талас жоқ. Каспий жағалауында тағы 14 демалыс орны бар. Кейбіріне күніне бар жоғы 5 мың теңге төлейсіз. Ал отбасылық демалысқа арналған коттедждер тәулігіне 15-60 мың теңгеге жалға беріледі. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Елімізге белгілі фотографтар Маңғыстау өңірінің көрікті жерлерін суретке түсірді. Мына кадрларда Бозжыра, Тамшалы, Саура, Шерғала, Айрақты сынды тарихи орындар бейнеленген. Сондай-ақ өзге өңірде кездеспейтін шар тәрізді тастарды, үстірттегі киіктерді, Қазақстанның 7 кереметіне енген Шерғала тауының әдемі көріністері таспалаудың реті түсті. Экспедиция мүшелері шараны шежірелі Маңғыстау фото экспедициясы деп атаған. Әр өңірдің жаңа өзіне тән салтта сүрі бар, басқа сол қырларын біз болашақта келетін туристерге көрсетіп, және де облыстың бұған дейін түсірілген суреттерінен бөлек, біз олар көп фотографтардың аяқ жете бермейтін жаңағы тәсілдер дейді ғой, жаңағы түнгі тәсіл дейді, таңғы тәсіл дейді, солардың бәрін қолданып отырып, біз керемет түсіріп жасады деп ойлаймыз. Қазақстанда өткенде өз басым жаңағы үлкен бір ұлы тұлғалардың суретін іздесең, не болмаса жаңағыдай бір киелі жерлердің суретін іздесең, әйтеуір бір телефонға түсірілген суреттер көп шығады да, бірақ көзге тартымды сондай бір суреттер аз, яғни таңғалдыратын суреттер аз. Сол үшін біздің фотография өнер қауымдастығымыздың міндеттерінің бірі болып саналады. Өйткені Қазақстанда осы фотографияны тек мына газет, журнал, жаңағыдай басқа да бір салада емес, бақ құралда саласында емес, жай қарапайым халықтың ішінде де көрсетсек. Әзірге айтарымыз осы. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.